Мұрат Мұхтарұлымен таныстығымыз кездейсоқ болды. Мұндай ұлы тұлғамен кездесу менің өмірімдегі ең үлкен қуаныш та, байлық та, олжа да десем артық болмас. Себебі ұлы жазушының біз енді өзіміз көрген жоқпыз ғой, Мұхтар Омарханұлын. Ұлы жазушының ұрпағымен танысу, сол арқылы жазушының бойындағы қасиеттерді, ұрпақтың бойындағы қасиеттердің дамуын, қазақы тұлғаның болмыстың ерекшелігін тану деген мүмкіндікке ие болдым. Себебі сол кезде мен психология саласында ұрпақ бойындағы ұлттық құндылықтар деген тақырыпта жұмыс жасап жүрген болатынмын. Тап осы сәтке маған Шеркінбезді аудару бақыты бұйырды. Шеркінбездің орысша атауы ол главпочтамт. Ағылшын тілінде де осы маңайдағы дүние, ал бірақ тура қазақша аудармаға келген кезде бір сондай қазақылықты, бір осы ұлтқа ғана тән дүниені бергіміз келген кезде Мұрат Мұхтарұлының өзінің жазған жазбаларының өзі ақырын жетелеп отырды десем де болады. Сонда соны зерттеу арқылы мен Мұрат Мұхтарұлының бойындағы ұлттық құндылықтар мен ұлттық ерекшелік, ұлттық болмыс, оның қаншама ғасырлар қалыптасқан, немесе оның болашаққа қалай баратын туралы мәселелерге, оқиғаларға көз жеткізсем десем өтірік емес. Шынымен де оқиғалар. Себебі бірінші кезектегі дүние Мұрат Мұхтарұлының өзімен танысқан кезеңіміз болды. Ешқандай да бір артық кеткен дүние жоқ. Құйылған, кәдімгі бір әдемі мәрмәрдан құйылғандай әдемі тұлға. Ол тұлға бір кезде жан бітіп сөйлеп кеткен кезде жан дүниеңе кіріп жатады, музыка сияқты, саз сияқты әсер етеді. Ал айтып жатқандары кәдімгі бір күңгір күмбездерді оятқан сияқты, сонау бір көне ғасырға қарай жетелеп кетеді. Кітапты аудару барысында, әрине бұл үзінді Мұрат Мұхтарұлының жазған күнделіктерінің негізінде жасалған қысқаша үзінді болатын. Ал соны аудару барысында біз ерекше ғажайып оқиғаларға кезігіп отырдық десек те өтірік емес. Себебі мен өзім оған нақты мысалдар осы кітап бойынша келтіре аламын. Кітаптың аяқталған күні 17-18 қаңтар 1979 жыл. Сол күн тура менің өзінің алдыма мақсат қойған күніммен тура тұстас келді. Сол кезде мен тура осы күні белгілі бір себептермен менің болашағым қандай болады, 40 жылдан кейін қандай нәрселер болуы мүмкін, 50 жылдан кейін қандай нәрселер болуы мүмкін деген өзіме сұрақ қойған күнімде тура мынаны аяқтап шыққан кезде аударманы мен таң қалдым. 17-18 қаңтар күні Мұрат Мұхтарұлы сонау жаңағы Куба жазу ақынын Өзбекстанға ұзатып сап, өзі қайтып келе жатқан кезде туған жері меркеге кенеттен кіруі, сонда бір тылсым күштің соны бір туған жеріне анасы ұқсап аялап алып баруы, осының барлығы мені бірден таңдандырса, ал екіншіден таңдандырғаны міне 40 жылдан кейін сен осы жазбаны жасап отырсың ғой деген кәдімгі тағдырдың тура жауабы болды. Енді осыдан қарап мен былай ойладым, бұл кісілер әулиелік деген, қазақы әулиелік деген болмысты алып жүрген адамдар екен ғой деп. Сөйтіп, осы қазір осы сұхбатқа келе жатқан кезімде 77-ші бетті ашып қалсам, сол жерде қоғам көріп келді деп жазған екен. Әкем туралы бір шетелдік жазушы дегенді оқып, қуанып кеттім. Кәдімгі бір құдды сол кісінің рухымен тілдесіп тұрған сияқтымын. Сонда ол кісі айтады, мен дейді көп сәтте өзімнің бойымнан қоғамдық оқиғаларды болжай білетін көп қабілеттерді байқаймын дейді. Шабыттанып кетем, ол шығармашылық арқылы келеді дейді. Расында да солай. Сөз адамдар үшін расында да солай. Біз сөз арқылы өмірдің тынысын байқаймыз. Ал бұл кісілер оны тереңнен көріп тіпті болашаққа шейін апаратыны. Осы жерде менің ойыма бірден мынандай екі термин оралады. Харизмат және интуитив деген. Ал бұл жерде ол кісі осының кәдімгі бір құтты бір нәрсені жазсаңыз, екі жағы да көрінетіндей, тура өзі харизмат, өзі интуит. Екеуін қосып жіберген кезде кәдімгі болып жатқан оқиғаларды да, болатын оқиғаларды да, өтіп кеткен оқиғаларды да саралап адамдарға ұсына білетін адам деген сөз. Сонда
Бұл кісі былай дейді, біздің әулетімізге жүктелген өміршең міндет көпшілікке тылсым, құпия дүниелердің мәнін ашып, айқындап көрсету дейді. Сондықтан біз молда, мұғалім, жазушы сынсымыз. Бірақ ешқашан көсем, билігез, философ, журналист болмаймыз дейді. Сонда қарап отырсаңыз, өмірдің шындығымен жүретін адамдар, өмірдің ағынында жүретін адамдар, өзі айтып тұрғандай, ділі, діңі, мынау ішкі өзегі, барлығы ұлттық болмысқа толы жан, өмірден де өтер сәтінде өзінің қазақы ізгіліктер мен болмысын, қазақы қасиеттерін жоғалтпай өтті. Қасында жүрген сәттерінде бір мезгіл қиындығын байқаған емеспін. Қашан кездессең де өмірдің бір бейне мейрамында кездесіп отырғандай сезімде болатынбыз. Өтіп бара жатқанда да қазақтың құндылықтарын жинақтап, түгендеп бара жатты. Құдды бір ана дүниеге барғаннан кейін болашақтан, ал ұрпақтарым, сендерге менің берерім мынау дегендей, бір сөзбен айтқанда интуит ретінде де, харизмат ретінде, кәдімгі ұлттық қоғамдық тұлға ретінде ол кісінің мен айтқым кеп тұрғаны көшбасшылық, шығармашылық қабілет, көре білу, болжай білу, болжағанын құрғаны айта білу емес. Оны кәдімгі бір контейнерге жүктегендей, ғасырдан ғасырға өтетіндей етіп түгендеп беріп кеткені. Сондықтан да мен ол кісінің ұлттың ұлағатын түгендеген, шынында да ұлы тұлғаның ұрпағы деп айтуға толығымен лайық болған тұлға ретінде бағалаймын, сүйсінемін, сүйінемін, мақтан тұтамын, және сол кісінің атының да мәңгілік болатынына сенемін.